Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, өздеріңізбен бірге маңызды мәселе бағдарламасының тікелей эфирінде қайта қауышып отырмыз. Қазақ баласын үш ауыз сөзбен тәрбиелеген дейді. Олар жаман болады, обал болады және ұят болады. Расында да адамзат баласы жаралғалы бері ұят сөзінің мән мағынасы бір сатыда төмен түскен емес. Алайда 21-ші жаһандану дәуірінде бұл сөзді басқаша түсінетін дәрежеге жеттік. Сонымен адамның бойында ұятын өлтіретін не нәрселер? Жалпы біз ұят жайлы не білеміз? Бүгін осы сауалдарға жауап іздейміз. Олай болса, студияға шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек. Алматы қаласы Бәйке мешітінің наиб имамы Нұрболат Аманбайұлы және Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ақын Дәулетбек Байтұрсынұлы ағамыз. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Уалейкум ассалам. Алғашқы сұрақ Нұрболат мырза өзіңізге. Үш әріптен тұратын ұят сөзінің мәні мен мағынасын ашпаса қалдымен. أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله جالبا وسا يات деген сөздің мағынасына қарайтын болсақ ят сөзінің мағынасы ауқымды терең және шариғатта да осы ят деген сөздің мағынасы өте терең болып табылады. Енді ата-бабаларымыз осы ятқа байланысты көп деген мақал-мәтелдер, жақсы-жақсы сөздер айтып кеткен. Ал енді осы ұят деген сөздің мағынасына қарайтын болсақ, адамның мінез құлықымен сыйыспайтын жамандық іс-әрекеттерден аулақ ұстайтын және де жақсылыққа итермелеп жамандықтан жирендіретін адамның бойындағы асыл бір қасиет дейді. Яғни ұят деген осы сөзге байланысты көп деген Алла елшісі саллаллаху алейхи уассаламның айтқан сөздері бар және де оның маңыздылығы бар. Және осы ұятқа байланысты Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: әрбір діннің өзіне тән мінезі бар дейді. Исламның мінезі ұят, ұяңдық дейді. Жалпы ұят деген сөз, яғни осы сөздің мағынасында ва инна дина хулуқан ва хулуқ лисламил хая дейді. Осы мағынасында жалпы бұл сөзді қалай түсінеміз? Ислам дініміздің мінезі осы ұяңдық деп жатыр. Яғни ислам діні өзі Алла тағалаға бойысыну деген сөзді түсіндіретін болса, және мұсылман деген сол Алла тағалаға әмірлеріне бойысынып жүру, мұсылман болу деп айтамыз ғой. Ал енді мінезі қалай болу керек? Исламның мінезі ұят болатын болса, мұсылманның мінезі де ұят болу керек. Және де пайғамбарымыздың тағы бір айтқан сөзінде бар: иннал хая вал иман құрана жамиан фаиза руфиа ахадухума руфиа ал-ахар дейді. Ұят және иман екеуі бірге тығыз байланысты дейді. Егер де біреуі кетсе, екіншісі де келеді дейді. Яғни осы ұят деген сөздің мағынасын қарайтын болсақ, осы хадисте түсіндіріп жатыр: егер де адам өзінің ұятынан айырылатын болса, ол иманынан да айырылатын. Осы хадисті біз тағы түсінеміз. Жақсы. Дәулетбек аға, жалпы ата бабаларымыз ұялғаннан жерге кіріп кете жаздадым деген сөзді жиі айтатын болған, өзіміз де ол да естідік. Не себептен ата бабаларымыз өлімнен ұятты күшті қойған? Бұл ұяттың мән мағынасының соншалықты жоғары бағалағандығы, бұны ұяттың күллі тірлікте, күллі шаруаның басында ұят тұратынын жаңағы өлімнен ұят күшті деген сөз арқылы ғана айтқан. Бұны енді мына әдетте қарапайым мынау тіршіліктегілер көбінде, мысалы бір тойға бармай қалса, бармай қалады екен, мысалы өлімге барады, көңіл айтуға барады, жаңағыдай бір қайғылы жерден қалмауға тырысып кейде сонда айтып жатады: қой, мынау осындай өлімнен ұят күшті деген, біз мынау адамға жаңағы нетіп келейік, болысып келейік, көңілін жұбатып қайтайық деген сияқты. Бұл былай енді, өйткені адам өмірінің мәні, адам өмірінің мәні оның кісілік келбеті, оның адамзаттық сипаты негізі ұятына байланысты. Ұят деген сөзді тағы бір жағынан айтсаңыз адамгершілік, ұят деген сөзді тағы бір жағынан айтсаңыз кісілік, ұят деген былай айтқанда қалыпты, өлшемді өмірдің қағидасы дегенді түсіндіреді. Ал енді өлім
өлімнен ұят күшті деп отырғаны, мысалы өлсе адам бір ақ рет өледі да, соныменен ол бітеді шаруа. Ал ұяттан өлсе тіршілікте, онда ол қайталануы мүмкін да, бұның ең қауіпті жері сол. Онда адам тірдей жан бермей жүріп, кәдімгі тірі қалпында ұятқа кіріптер болса, өліммен бірдей. Ол бір рет өлуі мүмкін, екі рет өлуі мүмкін, үш рет өлуі мүмкін. Ал енді өлген адамның қайтадан бас көтеріп жүруі, өлген адамның жұрттың бетіне қарауының өзі, бұл өлімнен де ауыр екенін айтқандықтан, бұл айтқанда әрбір ұятқа тап болу, әрбір рет ұятқа кіріптер болудың өзі, әрбір рет өлуіменен бірдей. Тең ғой. Тең. Сондықтан, ал бұлайғы физиологиялық, бұлайғы өлім, ол бір рет. Ал ұялып өлу, әлденеше қайталанатын болса, бұл жаңағы ұяттың өлімнен күшті болатын осы меңзейді деп ойлаймын. Бұл жалпы тірі адам тіршілігін жасайды дегенмен ұят адамды сондай дәрежеге түсіріп жіберетін болып тұр ғой. Абыройында түсіреді, дәрежесінде түсіреді. Рахмет. Сондай ақ Нұрболат, ұят иманның бір тармағы деп жатады, осыған алып қосарыңыз. Әрине, осы сөздің түбіріне қарайтын болсақ, бұл пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның сөздерінен шығады. Пайғамбарымыздың сөздерінде келеді, иман ол 60 немесе 70 тармақтан тұрады. Сол иманның ең үлкені «Ла иляха илла Алладан басқа құдай жоқ» деп айту дейді. Оның ең төменгі дәрежесі жолда кедергі болатын нәрселерді алып тастау дейді. Ал енді ұят иманның бір бөлігі дейді хадисте. Иман шуъбатун мин иман. Аль-хая шуъбатун мин иман. Осы хадистің жалғасын жалпы. Яғни осы сөзімізде Алла елшісінің сөзінде иман және ұят екеуі бір-бірімен тығыз байланысты деген тағы да біз түсінеміз. Жалпы қоғамымызда аталарымыз елде ұрпақты осы үш әріппен тәрбиеледі ғой. Үш әріп ұят. Не болса ұят болады, ұят болады деп. Ал енді сол ұят не үшін ұят болады? Ұят деген сөзді қалай түсінеміз? Қарайтын болсақ, ұят болады деген күнә болады деген сөз екен. Яғни сол істі істесең ұят болады деді ма? Яғни сол істі істесең күнә болады. Күнә болады. Сонымен бірге тәрбиелеп жатыр. Күнә болады, күнә істеп жатсың. Екіншісі жамандық болады. Бір жаман іс-әрекетке сен барасың. Үшіншісі ол әдепсіздік дейді. Яғни үш әріптің өзі бірнеше мағына жаңа айттық қой, ауқымды терең деп. Яғни осылайша қоғамымызды, ұрпақтарды тәрбиелеп өткен. Енді біз барлық нәрсе осы шариғатымызда, салт-дәстүрімізде бір-бірімен сондай ұштасып кеткен айтылған мақал мәтелдер, осы жақсы-жақсы ұят иманның бір тармағы деген сөз, тағы басқа сөздердің барлығы шариғатпен байланысып кеткен. Алла елшісінің сөздерімен келеді. Өте тіпті осы ұятты өзі екіге бөліп қарастырсақ та болады. Алла тағаладан ұялу және де адамдардан ұялу дейді. Әрине Алла тағаладан біз қалай ұяламыз? Қалай ұялу керек? Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам не дейді? Фаллаху ахаққу ан юстахия минху мин ан-нас. Адамдардан ең лайықты болған ол Алла тағала дейді. Яғни ұяттың ең бастысы, ең лайықтысы ол Алла тағаланы ұялу. Қалай біз Алла тағаланы ұяламыз? Мысалыға көшеде жүрген адамдардан кей кезде ұялмауымыз мүмкін. Я, немесе ұялуымыз мүмкін, бірақ үйде жалғыз болған кезде ұялмай жүруіміз де мүмкін. Ал Алла тағаладан ұялу? Күнәға барып қоюымыз мүмкін дейсіз ғой. Алла көріп тұр бәрін. Алладан мен қалай ұялмаймын? Алла көріп тұр ғой деп өзіміз тәрбиелейміз. Осыған байланысты Алладан ұялу қалай түсінеміз дегенде, Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам тағы айтқан сөздер бар. Фастахию минху. Алла елшісі не деді? Алла тағаладан шынайы түрде сендер ұялыңдар дейді. Сендер Алла тағаладан шынайы түрде ұялыңдар дейді. Бұл сөздің мағынасын қарайтын болсақ, қасында отырған, айналасында отырған сахабалар, ізбасарлар, «Я Расулуллах, Аллаға шүкір» дейді, оларға Алла разы болсын дейді. «Аллаға шүкір, біз Алладан ұяламыз» дейді. «Жоқ, мен ол ұятты айтып тұрған жоқпын» дейді. «Алладан ұялу дегеніміз басыңды» дейді. «Және де оның айналасындағы ағзаларды» дейді. «Сақтай білу» дейді. «Және де асқазаныңды» және оның айналасындағыларды сақтай білуің дейді.
яғни ғибадат етуге айтылып тұр ғой. Иә, бұның бәрі бір-бірімен байланысы бар. Дәулет пеға кейде мысалы жаңа Құранда Алла Тағала айтады ғой жаңағы. Иә, адамдар сендер өте аз шүкір етесіңдер дейді ғой жаңа. Қарап отырсақ, Алланың берген нығметтері бізге өте көп. Бірақ кейде Аллаға маңдайымызды сәждеге тигізіп, Аллаға мінәжет етуден ұялатын, қымсынатын немесе әлі бір уақыты келмеді ғой деп санайтын жағдайлар болады. Енді бұл да ұятқа жата ма жалпы? Бұл қарасаң, біз нағыз ұялатын нәрселерден ұялмай, ұялмайтын нәрселерден ұялатын болып, біздің дүниетанымымыз, көзқарасымыз керісінше айланып кеткен да. Бұл туралы енді бүгінгі замандастарымызды, бүгінгі қоғамның адамдарын бірден кінәлап сөз бастаудан аулақпыз. Өйткені заман, орта, мемлекеттік билік, оның кейін державалардың жасаған саясаттары біздің ұлттық танымдарымыз бен ұлттық түйсіктерімізге қатты ауыр әсер етті. Мысалы енді қарасақ, біздің қазақ мемлекеті немесе осы қазақ деген ұлт 1000 жылдан артық уақыт болды ислам дінін ұстанып келе жатыр. Ал осы 1000 жыл барысында мінекей бағана сіз айтқан үш сөз: ұят болады, обал болады, жаман болады, иә? Осындай үш сөз арқылы қазақы құндылықтар мен исламдық құндылықтарды бірлестіре отырып ұлттың тәрбиесін, яғни отбасылық институт, отбасылық тәрбие ұрпақтан ұрпаққа сәтімен жалғасып келді. Сөйтіп бір керемет сондай бір жүйеге түскен өмірде келе жатқанымызда атеистік қоғам келді ғой. Социализм деген бір жаңа дінсіздер билік басына келді, ұятсыздар билік басына келді, сонан кейін бір жаңағы масқарашылықтарды бастады. Ал соның нәтижесі біздің әсіресе өткен 100 жыл, бір ғасыр, міне тура осы санап отыратын болсақ, бір ғасыр бойы бізді сұмдық мемлекеттік қарулы күшпен, мемлекеттік қысыммен, саясаттың ызғарымен, саясаттың аязымен біздің халқымыздың дәстүрлі танымдарын, исламдық құндылықтарын бойынан үркітіп, байтал түгіл бас қайғы дейтіндей жаңағы сондай жағдайға келтіртті. Содан не қалыптасты дегенде, міне бүгінгі біз айтып отырған әлгі ұятты нәрселердің бәрі кер жағына, ұялмайтыннан ұялып, ұялатыннан ұялмайтын сондай дәрежеге түсірдік. Бұл біздің көкірегіміздегі Аллаға деген сенімді ығыстырып шығарған үшін. Енді бұл біздің заманның бізге қасіреті. Қазір біз сол қасіретті, сол трагедияны тартып жатырмыз да. Содан міне біртіндеп тәуелсіздіктің арқасында, егемендіктің арқасында мына 30 жыл біз иманға қарай келе жатырмыз. Қаншалаған бауырларымыз міне жақсы өзгерістер бар дейсіз. Жақсы өзгерістер бар. Мысалы Абай атамызды, Шәкәрімді де біз дұрыс бағытта талдаған жоқпыз ғой. Ол кісінің басқа бір өлеңдерін, басқа бір сөздерін, басқа бір бағытқа бір талдап кетеміз де, Абай атамыз бен Шәкәрім атамыздың негізгі өзегі иман ғой. Негізгі өзегі ұят еді. Негізгі өзегі жаңағы исламның бағыты еді да. Соның бәрін қайырып қойдық та басқа нәрселерге кетіп қалдық. Мысалы Абай ата айтты ғой, осы хадистен, осы Құраннан, қасиетті Құраннан, қасиетті осы хадистерден шығарып былай айтты ғой: кімде ұят бар, иман сонда деді. Көрдіңіз бе? Кімде ұят бар, иман сонда деді. Абай ата айтып қойды. Бірақ Абай атаның ондай сөздерін біз айтқымыз келмейді да, айланып өтіп кетеміз. Ұяламыз. Оны айтудан ұяламыз. Сіз соны жаңағы ой діншіл деп айтады жаңағы мынау, анау деп айтады деп. Ал біздің философтар, біздің ғалымдардың барлығы атеистік тұрғыда сөйлегенді мақтанышқа, даңққа айландырып алған. Сондықтан біз енді бұл ұят деген нәрсенің жаңағы ақ қарасын ажыратпайтын дәрежеге түстік. Нұреке, мындай бір қарасаңыз, бұл ұят, намыс, жігер, ынжықтық деген нәрселер бар да, бір біріне қарап отыратын болсақ, бұл адамның жүрегіне, адамның бойына сіңген қасиет. Осылардың өз дозасымен дейміз ғой, нормысыменен пайдаланатын болсақ, бұнда біздің нағыз адамдық келбетіміз ашыла түседі. Егер бұны керісінше әкететін болсақ, онда біздің хайуандық сипаттарымызға қарай кетіп қаламыз дейсіз. Кетіп қаламыз. Рахмет аға, Алла разы болсын. Нұрболат Аманбайұлы жаңа ағамыз жақсы айтып кетті ғой, кейде ұялатын нәрседен ұялып, ұялмайтын нәрседен ұяламыз дейді. Осыған қатысты бір мысалдарыңыз болса айтып отырсаңыз бір. Осыған байланысты айтатын болсақ, расында ұялмайтын нәрседен ұялатын болып кеттік, ұялатын нәрседен ұялмайтын болып кеттік. Кейде мысалыға келіп сұрақ қояды, сұрақтардың ішіндегі нәрсе мынау
Мен бір жерге, бір кісіге қонаққа барған едім. Сол үйде намаз оқиын деген едім, таң намазын оқиын деген едім. Таң намазын оқиын десем, әлгі сол үйдің иелеріне кедергі жасайын ба, оятып жіберем ба деп ұяламын дейді. Мысалы қарайтын дұрыс қарасақ, бұл сұрақ қойылып жатыр. Сұраққа не деп жауапсыз? Ұялмайтын нәрседен ұялу дейді. Бұл ғибадат құлшылық жасау дейді. Тағы бір мысал келтіретін болсақ, кейбір жігіттер, жас жігіттер, мен жаңадан үйленген едім. Таңертең ғұсыл алуға үйдегілерден ұяламын дейді. Енді осы намазымды ғұсыл алмай оқи берсем бола ма деген секілді сұрақтар қойылады. Немесе намазымда қаза қылып оқи берсем бола ма дейді. Ұялмайтын нәрседен ұялуға келеді ол, бұлай сонда? Сол ұялмайтын нәрседен ұялу. Адам өзін таза ұстаудан неге ұялу керек? Адам ғибадат құлшылық жасауға, Аллаға өзін мінәжатын жасауға неге ұялу керек? Керісінше, мына намаз оқымай ұйықтап жатқан адамдар ұялу керек. Мынау намаз оқып жатыр. Мен де осы намаз оқып жатқандар қатарында қосылайын деп олар ұялу керек. Қазіргі таңда намаз оқудың өзі ұят болып бара жатыр да. Кейде ұят болады, әлі жаспын ғой деген секілді. Ал осы мәселені заманымызға керісінше болып бара жатыр. Жаңа айттық қой, Алланың елшісі пайғамбарымыздың хадисінде келді ғой. Басыңды сақтай білу дейді. Басыңды сақтай білу не? Алладан өзге сәжде жасамау. Тек қана Алла Тағалаға сәжде жасау дейді. Және де оның басындағы ағзалар, көз бар, құлақ бар, тіл бар, осыларды сақтай білу. Жаңағы жаманшылықтан, өсек айтудан, жаман нәрсеге қараудан сақтай білу. Одан кейін кезі қарап тұрсақ, бұның бәрі қазіргі таңда ұят емес болып кетті. Сәжде жасау, сәжде жасамай жүру ұят емес. Намаз оқу да ұят емес. Мына сол секілді арам нәрсе ішіп жеу де ұят емес болып кетті. Пайғамбарымыздың хадисіне келді. Алладан ұялу не болды? Алладан ұялу ол өзінің асқазанын сақтай білу. Яғни арам нәрседен сақтай білу. Ішімдік ішпеу немесе денсаулыққа зиян келтіретін нәрсені пайдаланбау. Күдікті нәрселерден мәселе. Барлығын мысалы сақтай білу. Өйткені сен Алла Тағаладан ұялып жатсын. Және одан кейінгісі қолымызды, аяғымызды міне осы әрекеттерден сақтай, жаман нәрседен сақтай білу. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге айтып кеткен нәрсе. Бұл ұяттық нәрсе. Ұят деген тек қана бір ғана тараппен қарамау керек, жан жақта қарау керек, оны зерттеу керек, түсіне білу керек. Сол арқылы біз өзіміздің қоғамымызды, отбасымызды жақсылыққа қарай итермелейміз. Ұят деген сөздің мағынасын айтып жатыр ғой. Жақсылыққа итермелеп, жамандықтан жирендету, жамандыққа жақындатпау. Ал мысалы Алладан қорқу деген, Алладан ұялу, барлығы осыған алып келеді екен. Міне одан кейін барып жаңағы кімде кім дейді пайғамбарымыз хадисінде келеді. Кімде кім осы дүниенің кімде кім ақыреттің жақсылықтарын қалайтын болса, бұл дүниенің әдемілігін тәрк етеді дейді. Кімде кім осы нәрсенің барлығын орындап жүретін болса, ол шынайы Алла Тағаладан ұялған болып табылады дейді. Жаңағы өзге біреуге сәжде жасамау, тәкаппары болып жүрмеу, арам нәрсені ішпеу, жаңағы ұялуға келіп тіреліп жатыр ғой. Барлығы өз өзін тәрбиелеу. Ал кімде кім осының бәрін орындап жүрген болса, ол шынайы Алла Тағаладан ұялған болып табылады дейді. Жақсы. Алла разы болсын. Тағы бір телекөрерменнің сұрағы бар екен, рұқсат болса эфирге жіберсек. Тыңдап отырмыз. Иә, мұра, асыларнаны жиі көреміз де, осы семьямызбен. Сол жаңа қосылып қалсақ, сіздер осы маңызды мәселені тікелей эфирде көрсетіп жатыр екен. Сонысы мына ұят туралы айтып жатыр екен, тақырып ұят туралы болғаннан кейін енді ұялмайтын нәрседен ұяламыз деп жатыр. Соның бәрін осылай ашық, әрқашанда өсіп теледидардан көрсетіп отырсаңыздар, халыққа кішкене уағызды көбейтіп отырсаңыздар, шынымен келген жаңағы мешітке бару керек, жұма намазға уағыз тыңдағанға шақырып, жақсылыққа шақырып, жамандықтан тиіп отырсаңыздар, нұр үстіне нұр болар еді. Рахмет сіздерге, Алла разы болсын, осындай передачаны жақсы. Рахмет сізге де, Алла разы болсын аға. Асыларына қосулы болсын үйде. Енді жақсы тілегін айтып жатыр ғой. Аға, кейде мәселен бір өсек ғайбат айтқанға ұялмай, бірақ баламызды еркелетіп, анамыздың бетінен сүюге ұялуымыз мүмкін. Иә. Сонда бір құндылықтар ауысып кеткен сияқты. Осыны деген аражын қалай сақтаймыз аға, сіздің көзқарасыңыз? Бұл жаңағы мынау дүниетаным мәселесі. Енді бұл
жаңағы көрерменнің де сұрауы сол мемлекеттік немесе осындай жаңағы біздің осындай қоғамдық ұйымдар, осындай телеарналардың барлығы мынау көптің көз алдында болғандықтан ұятты нәрселерден барынша алыстатып жаңағы адамның бойына ұяты бар осындай қасиеттерді, құндылықтарды ексе деп отыр ғой. Сол тұрғыдан алып айтқанда мысалы жаңағы мысалы ұялатын нәрседен ұялмайтын болдық дегенде енді мынау әзір жаз болды, күн ыстық. Бұл да бір Алланың енді бір бұл ыстықтың болуы да Алланың бір нығметі, немесе Алланың бір қалауы. Оны біз оған қарсы келіп немесе жоғары төмен айтуға ешқандай қақымыз жоқ. Бірақ енді күн ыстық болғанда бұл иә Алла тағала бұл күннің ыстықтығы тозақтың отынан әлдеқайда төмен, немесе мені мына күннің ыстығына қалтырсаң да тозақтың отына қалтыра көрме деген бір ұятты сезім немесе сондай бір жаңағы мінәжаттық көзқарас болса бұл дұрыс болады. Ал енді күн ыстық бет дегенде әзір енді бізде әсіресе енді ауыз бармайды біздің қыз келіншектеріміз, қыздарымыз, келіндеріміз, тіпті әуелі саргідір тартқан апаларымыздың өзі шешініп тастады. Әзір енді бұл көшеде жүрудің өзі көзге сұмдық қиянат енді. Оң жағыңа қарасаң да жалаңаш кетіп жатқан қыз келіншекті көресің, сол жағыңа қарасаң да жалаңаш кетіп жатқан, еріксіз жерге қарайсың, еріксіз жерге қарайсың. Бұл не? Негізінде әйел адамның жаңағы өзінің ұятты жерлерін сақтаудың өзі әрі әдеп, әрі мұсылмандық құндылық еді, қасиет еді да. Хал енді әзір қарап тұрсаң шешініп тастады. Оны басқа ұлттың дінде жоқ, басқа ұлттың өкілдерін былай қойғанда көшеде енді автобустарда жүріп қаламыз, әртүрлі жұмыстармен қоғамдық орындарда боламыз. Біздің қазақтың қыз келіншектері денесіне жаңағы орысша не деп шөтікі? Татуировка ма? Соны салатын болды. Мысалы иыққа салып тастайды, кейде омырауына салып тастайды. Ал ол салған бөлшектерді, салған бөліктерін жұртқа көрсету үшін ол жерде жалаңаш қалтырады. Ашып қояды. Ашып қояды. Сұмдық, сұмдық, сұмдық жағдайлар. Баяғыда бір ақындарымыз айтқан екен ғой, Алматыда жүрсең пляжда жүрген секілдісің дегендей. Сол. Былайша айтқанда жағажайда суға малтап жүргендегі жалаңаш тәнділердің арасында өмір сүргендей сондай қасиеттер бар. Бұл не? Бұл негізі ұялатын нәрсе. Әсіресе мұсылмандарға, оның ішінде қазақ мың жылдан артық жаңағы ислам дінін тұтынған біздің осындай бір мәдениетті, осындай бір ибалы, осындай бір әдепті халқымыз үшін шешініп тастау деген бұл енді зина, былай айтқанда сұмдық, ұятты жағдай. Міне жаңағы әлгі ұялатын нәрседен ұялмайтын болып кеткеніміз осы. Кейбір қазір ажырасу көп дейміз ғой, сол ажырасуға да осы ұяттың кетуіне себеп болуы мүмкін. Енді жаңағы көрмейсіз ба? Мәселен әйелі жаңағы жалаңаштанып жүрсе, оған біреудің көзі түссе, ол бәрі ұятқа байланысты болып тұр ғой жаңағы. Ұятқа байланысты болып тұр. Барлығы осы ұятсыздықтан басталады. Зинада, адам өлтіруде ұятсыздықтан басталады, тонаушылықта ұятсыздықтан басталады. Мысалы бүгін мен әлеуметтік желіні ақтарып отырсам, әнеугүні Арыс қаласында сондай апатты жағдайлар болды. Жұрттың бәрі жан қайғы болып үйлерін құлыптауға да үлгірмей, есік терезесін жаппай тайлы тұяғымен қашты. Тіпті жаңағы дүмпуден есік терезенің бәрі шағылып қалды да үй алаң ашық қалды. Ал осы кезде мына масқараны қараңызшы, тонаушылар пайда болған. Тонаушылар пайда болып жаңағы ашық қалған үйлерде емін еркін сайрандап қалаған заттарын тиіп алып кеткен. Сол бүгін соның бір тобы ұсталды дейді. Ал енді ел басына күн туып, етігі мен суы ішкен, басына қайғы төніп тұрған кезде, жан қайғы болып тұрған кезде сонда жаңағы бәрін тастап кетті. Ал ұятсыздар, намыссыздар, арсыздар не істеді? Өзінің күнделікті жаңағы нәпсісі үшін қанағаттандырды ғой, нәпсісін, нәпсісі үшін тонаушылықпен айланысты. Зар жылаған халыққа көмектесудің орнына күллі Қазақстан халқы жылы ұсынып жатыр, ал ана оның үйіндегі заттарын үптеп кетіп жатыр да. Бұл не? Бұл жерде ең басты нәрсе тіпті иманды былай алып қойған күннің өзінде ұятсыздық. Ұяты болмаған адам не істемейді? Масқара болса білгенін жасай бер деген қазақ бекер айтпаған шығар. Сол. Рахмет аға. Енді мына ұят тақырыбы қозғалғанда біз ұлы ұстаз пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды үлгі алуымыз керек қой. Жалпы пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды Осман радиаллаху анху да өте ұялшақ болған деп жатады. Осы дінімізде айтылып жатады. Осыны бір ашып айтып берсеңіз аға. Қандай үлгі алуымыз керек біз? Енді әрине бірінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды үлгі аламыз. Ол жөнінде пайғамбарымыз жөнінде
Әл-Худри радиаллаһу анху сахаба былай дейді: пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уәссәламнің ұялшақтығы дейді, перденің арғы бетінде тұрған бойжеткеннен де асып түсетін еді дейді. Қараңыз, пайғамбарымыз баршамызға үлгі, соншалықты ұялатын. Тіпті мысалыға көшеде кетіп бара жатқан уақытта бір ұялатын ұятты нәрсені көріп қалған жағдайда сахабаларды айтады, жүзінде байқайтын едік дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам біреудің нәрсесіне ұялатын. Тіпті Усман радиаллаһу анху сахаба оқиғасына қарайтын болсақ, пайғамбарымыздың сөздерінде келеді: бір күні Абу Бәкір радиаллаһу анху есік тоқылдатып үйіне кірген уақытта пайғамбарымыздың өзінің отырған жерінен отырып, мынау тізесінен төмен жері балтыры ашық болған еді дейді. Пайғамбарымыз сол отырған жерінен сәлеміне жауап беріп отыра берді дейді. Және одан кейін Омар радиаллаһу анху келді, сәлем берді. Сол уақытта да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам сәлемін қабылдап жауап беріп отыра берді дейді. Одан кейін Усман радиаллаһу анху кіруге рұқсат сұрап келгеннен кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам орнынан тұрып жаңағы балтырын жауып сәлеміне жауап берді дейді. Сонда сұралған уақытта дейді, Усман радиаллаһу анхудан тіпті періштелер ұялатын еді дейді. Әрбір сахабаның барлығының несі мінезі өте көркем болған, бірақ өзіне тән тағы да бір мінезі болған. Усман радиаллаһу анху өзі ұялшақ еді, өте ұялшақ, өте сыпайы еді, тіпті періштелердің өзі ұялатын еді. Ал енді біз баршамыз бірінші мұсылман болғаннан кейін мұсылманның мінезі ұяңдық дедік. Екінші, біздің ұстазымыз, бізге жол көрсетуші ол Алла тағаланың елшісі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уәссәлам өте ұялшақ еді, ұяты өте барлығына асып түсетін еді. Және одан кейінгі біздің ұстанатынымыз пайғамбарымыз айтады, менен кейін сахабаларың жолдарын, менің ізбасарларымның жолдарын ұстаңдар деген хадистер, осы мағынада айтылған сөздер өте көп. Сахабалардың да радиаллаһу анхум өміріне қарайтын болсақ, өте осы ұятты жақсы бір ұстанған. Өйткені бұның барлығы оның мінезі қандай екендігін білдіретін. Мысалыға иманы жоғары болған адам әлбетте оның ұяты да жоғары болатыны сөзсіз. Жақсы, сондай ақ Дәулетбек аға, бір әннің мәтінде сенің қысқа кигенің ұят емес деген сөздер жүрген, да сөйлемдер. Енді былайша айтқанда бұл енді ақындарға да сын болар. Жалпы өзіңіз ақынсыз, сол ақындар елді ұятқа шақыру кезінде сөз құралын дейді ғой, жаңағы сіздердікі сөз ғой, енді сөз құралын қалай дұрыс пайдалану керек деп ойлайсыз? Бұл енді ақындарға қойылған үлкен бір сын, үлкен бір талап. Ақындар Алланың назарында. Ақындар, ақындарға ақындық қасиетті беріп отырған Алла. Енді оны мынау қасиетті кітабымыз Құранда: ақындарға азғындар ілеседі, көрдіңдер ме олардың анау құмды далада қаңғырып тентіреп жүрген дейді. Ал дейді, олар ақиқатты тапқан болса, ол санаттан емес, деп ар жағын жалғастырады да. Сонда қарап тұратын болсақ, негізі ақындар сөздің сөз зергерлер, сөздің құдіретін өз ортасында басқаларға қарағанда біршама меңгерген адамдар есептеледі. Және оларда белгілі бір ақылдық, және сезімдік, және ұйқастық, сондай бір көркемдік элементтер көрінгендіктен сондықтан ол жұрттың алдында жүреді. Және жұрт ақындарды тыңдайды, оған ілеседі. Ал дейді, жаңағы иманға келмеген ақындар, ақиқатты мойындамаған ақындар, әлі де ұятпенен серік болып жүрген, ұятсыздықпен серік болып жүрген, жолдас болып жүрген ақындарға дейді азғындар ілеседі деп айтқанда. Сондықтан енді бізде жаңағы тағы да сөзімнің басында айттым ғой, біздеге атеистік қоғам, тегі қоғамның түрлі саласына, салт санамызға, әдебиетімізге, мәдениетімізге, өмір сүру қағидаларымызға еніп кеткен дейсіз ғой. Бәрін еніп кеткен, бәрін білдірген. Енді Нұрболат, екі адам білімге қол жеткізе алмайды дейді ғой, оның біреуі тәкаппар және ұялшақ дейді. Осы ұялшақтықты кейде бір шегінен асырып жіберетін, өзімізге зиян болып басымызға таяқ болып тиетін тұстар бар секілді, осыған бір назар салып отырсақ. Енді әрине жаңағы ұят болу керек деп айтып жатырмыз, бірақ ұяттың да өзінің орнымен болғаны жақсы, орнымен болып жатса өте пайдалы,
орынсыз болып жатса, әрине адам өз-өзіне залалын тигізеді. Мынау пайғамбарымыздың заманында Абдуллах ибн Умар радиллаху анху айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өтіп бара жатқан уақытта бір адам екінші бауырына сенің ұялшақтығың саған залалын тигізеді дейді. Яғни сенің ұялшақ болғаның саған зиян тигізіп жатыр. Ұялшақ болма деп жатыр ғой. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тоқтай тұр дейді. Ұят иманның бір бөлігі дейді. Онда айыбы жоқ дейді. Яғни бұл жерде иманның бір бөлігі болып жатса, екіншіде енді әрине ұятты болсаң ол ынжық боласың, тағы басқа боласың деп біз не істейміз? Кішкене ұятсыз болуға тәрбиелеп жатырмыз. Әрине ол орнымен, ұялатын жерде ұялу керек, ұялмайтын жерде ұялмау керек. Мысалға жаңа айттық, тәкаппар болған адамға білім қонбайды. Не үшін? Өйткені мен білемін дейді, мен деп қалған адам. Мен деп жүрген адам, мен білемін, мен артық білемін деген адам қайдан білім алсын? Білемін деп тұр, білетін адамнан сұрамайды, өйткені оны артық білемін деп өзін сезінеді. Тәкаппар адам мұны осылайша ол білімді бола алмайды. Екінші ұялшақ адам қоятын сұрағын қоя алмайды. Сұрағы жаңағы Айша анамыздың айтқан сөздері бар. Ансарлардың әйелдері не де ғажап деп. Олардың білімге деген ынтасы дейді. Тіпті ұяты да оларға кедергі болған жоқ дейді. Яғни сол ансарлардың әйелдері өзіне керек, әйел затына керек сұрақтардан барлығын ұялмай, қысылмай сұрай берген. Көресіздер ме? Нендей ғажап дейді. Мына сол әйел азаматтар өздеріне керек заттарды ұялмай сұрағандықтан өзіне кері пайда несін сұрақтарына жауаптарын алды. Ал егер де сол кісілер сұрақ қоймағанда ұялып жүре бергенде ол нәрсе алынбайтын еді. Мынау ұстаздарымыздың айтқан сөздері бар. Сұрақ білімнің кілті дейді. Жаңа білімді деп жатырмыз ғой. Әрі білімді болу әр салада ол алда тұрады. Білімді адам өзі мыңды жығады деп аталарымыздың жақсы сөздері бар. Алла Тағала Құранда да білімді адам мен білімсіз адам тең бола ма деген аяттар келтіреді. Ал енді осы білімге жету үшін, білімнің шыңына жету үшін әрине ол өте қиын, бірақ сол білімнің қатарында, білімділердің қатарында болу үшін біз өзімізге керекті сұрақтарды ұялмай қою керек. Біз шариғат саласында болсын, басқа саласында болсын, әр адамның өз маманы келген кезде қысылмай, мен ұят болып қалады, масқара болып қалады деген мәселені қойып, бұл жерде ұялмай сұрай беру керек. Жақсы. Осы жерде осы молдекеңнің сөзіне бір нәрсе қосып кеткім келіп тұр. Анау Медине қаласынан келген 7 сахабамен бірге қайтара Мединеге барып, келесі жылы қажылықта 70 сахабаны өзімен бірге ілестіріп келген жас ғалым бар ғой. Пайғамбарымыз Мұхаммед мұсафа саллаллаху алейхи вассалам ұстаз ретінде Мединеге жіберетін. Кешіріңіздер, атын дәл есіме түспеді. Сол кісінің бір өкініші болған екен. Бірде дейді, үлкен қарттармен, қариялармен әңгімелесіп отырдық дейді. Жаңа үлкен кісілер дейді, бір қате мәселені қате айтты дейді. Қате екенін біліп тұрдым дейді. Соны түзетіп айтып жіберейін десем, мен жас бала едім дейді. Сонан қарттардың алдында олардың алдын кесіп, оларға ақыл айтқандай болып, оларға түзеткендей болып жаңағыны мен сөйлеуім ұят болады ау деп ойлап қалдым да, мен сөйлемей қалдым дейді. Бірақ дейді, сол кісілердің сөйерде сөз тыңдап отырған менен басқалардың көбі анау қарттың айтқан сөзін қабылдап кетті дейді. Бірақ ол өкінішке орай өте қате мәселе дейді. Кейін ойладым дейді. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның қасында жүріп, тәрбие алып, сол қасында жүргенде әттең мен сол күні сол қарттардың жасынан, тағы өзі басынан ұялмай, сол мәселенің анық-қанығын айтып беруім керек еді. Өйткені сол қате көзқарас солардың санасында кетіп қалды деп өкіндім дейді да. Қандай керемет, баланың ойында қандай керемет қорытындылар болып жатыр. Осындай бір даналықпен жеткізген оқиға бар ғой. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам немерелері Хасан мен Хусейн. Үлкен қаржағасындай қарт кісі дәрет алып жатады, бірақ дәретін дұрыс емес алып қояды. Дұрыс емес алып қойған кезде әлгі кісілер мынау сенікі дұрыс емес деп айтайын десе, ол қабылдамай қоюы мүмкін. Жас үлкен. Иә, жас үлкен. Әлгі пайғамбарымыз немерел өте жас балдар, ойнап жүрген балдар. Бірақ даналығы соншалық, сонда не істейді, екеуі келіп, мынау екеуміз, ағамыз екеуміз дейді, бауырымыз екеуміз, дәретімізді сіз тексеріп беріңізші дейді. Біз дәрет алайық дейді. Дәрет алайық дейді. Дәретімізді тексеріп беріңізші дейді. Дәретіміз қайсымызға дұрыс, соны айтып беріңізші, екеуміз таласып жатырмыз дейді. Сонда екеуі дәрет алады.
әлгі қарт кісі мұқият қарайды. Жақсылап тұрып қарайды. Сөйтсе екеуі бірдей алады дейді. Сөйтсе өзіңмен салыстырады ғой. Даналығымен жеткізуді. Керемет мысал. Бұл жерде әрі ұят бар, әрі имандылық бар, әрі әдеп бар. Өте бір дұрыс жол тауып кеткен шешім бар да. Даналық қой енді. Дәуретбек аға, Бауыржан Момышұлы атамыздың алдына бата сұрап келгендерге, «Е Алла, татымсыз тұзыңнан, ұятсыз қызыңнан сақта» дейді екен. Иә. Қарап отырсақ, адам бір күнде ұятсыз болып кетпейді ғой негізі. Ол теңіз тамшыдан құралатын секілді, сом тиыннан құралатын секілді, жайлап-жайлап басталады. Сол кейде мәселен, кішкентай қыздарымыздың жаңағы енді суреттерін қайта-қайта Инстаграмға салып, сондай бір арсыз дүниелерге жақындай бастауының, тыймауымыздың өзі сол ұятсыздықтың бір іргетасы қаланып келе жатқан секілді болып көрінеді. Осыны қалай ойлайсыз? Қыз ұятын осы бесіктен бастап бұзып жатқан жоқпыз ба? Бұл туралы осыдан бір 25 жылдың алдында бір жазған шумағым есіме түсіп қалды әзір. Қаптап жүрген заманда құзғынаса, кетіп бара жатырмыз мұзды баса. Қансырайды ұлтымның қасиеті, ең алдымен азғындап қыз құласа дейді. Демек, ұлттың ұяты, ұлттың намысы, ұлттың сапасы қыздың бойында тұрады. Егер біз байқамай қызды азғындық жолға жібере басақ, қызымызды көк мұзда, жалтыр көк мұздың үстінде тайғанатып құлатсақ, оны сүйеп, оны өткізуге біз талпынбасақ, қызымызды қорғай алмасақ, демек ұлтымызды қорғай алмаған есептелеміз. Сондықтан жаңағы ең қарапайым детал, бүгін ол жас қой, бала қой, өспірім қой деп жаңағы шолақ киімдерді кигізіп, тар киімдерді кигізіп, жалаңаш жалпылы жүргізуге әдеттендірсек, әке боп тұрып, апа боп тұрып, ата боп тұрып, апа боп тұрып, немесе папа боп тұрып, мама боп тұрып енді. Сондай өтемете қыз балаларымызға сондай жеңілдіктер жасасақ, үлгіоттар берсек жаңаға. Сондай бір нәрселермен оларды шабыттандыратын болсақ, ол оны ұят ретінде емес, бұл өмірдің қағидасы екен. Өмірдің бұл да бір тәсілі екен ғой деп қабылдайды да, сол 4 жас, 5 жас, 6 жас, 7 жас, 10 жас оған тектеу көрмесе, чектеу көрмесе, ары қарай неге айланады дейді, ол әдетке айланып кетеді. Аурудан әдет жаман дейді қазақ. Әдет ауруды дәрмен емдеуге болады. Сауықтыруға барып, орталықтарына барып, сауығып қайтуға болады да, әдетті емдейтін дәрі жоқ. Әдетті біз қалыптастырып алсақ, жіберіп алсақ, оны чектейтін жаңағы жол жоқ. Мысалы, осы жерде тағы бір нәрсе ойыма келді. Мысалы, біздің жігіттер кезінде орыс армиясында жаңағы служит етіреміз ғой. Борышын өтеп келді, солдатқа барды, тағы жұмыс баптарымен алыс-алыс жақтарға кетті. Ал біздің ер азаматтар өмірінде аузынан бір ауыз әкең деген сөз шықпайтын, шешең деген сөз шықпайтын жігіттер сол солдаттан келгеннен кейін, немесе басқа бір қалалардан келгеннен кейін қандай адамдарға айланып келеді? Боғауыздарға айланып келеді ғой. Бұл мына империя бізге құдайсыздықты ғана үйреткен жоқ, тура енді жаңағы белшемізден боқтыққа батырып тәрбиелеген ғой. Біздің қоғамда өзіңізде, өздеріңізде байқайсыздар. Тыңдап отырған кісілерді, еркектердің сөзі қатты былапты. Әдетте сөз айтқанда сұмдық жаман сөздерменен, анықтауыш, толықтауыш, пысықтауыштың барлығы сол жаман сөздермен кетеді. Ал негізі ол жаман сөзі айту ұят еді. Тамақтың дәмі тұзсыз, тамақтың дәмі кірмейді дейді ғой. Енді олардың ойынша боқтықсыз бір сөздің дәмі кірмейді тұр. Ашық айтқанда орыс ағайындардың сұмдық боғауызын үйреніп алды. Иә. Теріс сұмдық қой енді. Ой, енді тіпті қарап тұрып сай сүйегін шымырлайтын сөздер айтады. Рахмет аға, сіздің айтқаныңыздан да біраз кісілер естіп отыр. Енді жалпы осы ұят туралы айтып жатырмыз ғой. Енді бағанада сөзімізді айттық, адам бір күнде ұятсыз болып кетпейді, ол бірте-бірте қалыптасады деп. Осы ұятсыздықты, адамның бойындағы ұятын өлтіретін қандай негізгі себептер бар деп ойлайсыздар? Екеумізге де қояйық бірінші. Айтыңыз болды. Енді әрине бәрі отбасыдан басталады ғой. Жаңа ағамыз айтқандай, жастайынан мысалыға шолақ киімдерді кигізеу, мысалыға бала әкеге қарап өседі дейді, қыз ана қарап өседі дейді. Мысалыға қазіргі таңда қыз келіншектер әрине келін болып түскен уақытта тек ата енесінің алдында немесе қонақтар келген кезде ғана өздерінің орамалдарын киіп жүретіндігі бар. Енді кей кезде байқап қаламыз. Ал енді өз жүрген кезде емін еркін ашық шашық
жүрөй беретин, тепте достарын арасында, башка тааныштарын арасында ашык-шашык жүрөй берет. Ягъни казиргі таңда мисалга ашыктыктын белең алуунун себептерин бири деп ойлоого да болот. Не солаган карап жаңага өскөн балашага. Анасы анасынын жаңа өзүнүн жо агайындары, өзүнүн агайыны, өзүнүн жора жолдоштары менен ашык-шашык жүрөт ма? Ал бала да соган карап өсөт. Ал карапайым нерсе экен го дейт. Типте ал жаңа уят деп жатып, пайгамбарыбыздын өз сөздөрүндө келеди. Уят ал жаннатка апаратын нерсе дейт да. Ал энди уятсыздык ол тузакка апаратын нерсе деген ошол маанада айтылган пайгамбарыбыздын сөздөрүндө келет. Ягъни айткан сөзүңүздөн уккадыбыз, үлкөндөр тарапынан кадагалоодун әлсиздиги уятты өлтүрөтүн бир себептин бири. Мен айтар эдим, әлеуметтик жерлерди дурус колдонбоо. Ол жерде убакытын көп өткөзүп алуу. Аягы жыртык, бел ашык түрлү әнчилерге, башка да жылдыздарга еліктеп айтар эдим. Сиз эмне деп айтар эдиңиз? Дурус солай. Эң бастысы мен осунун баарын жийип айтып келсем, мен айтадым, жүрөктү өлтүрүү. Жүрөктү кыр басуу. Жаңандай жаман нерсени көрө бергөсүн. Жаман сөздөрдү эстей бергенден кийин өмүрүбүзгө жат ылас нерселерге ылгый да кирип кете беретиндиктен сонун көйүн ишкен жеген тамагыбызга мән бермөөчүлүк арамасты мейлинче жей берүү доңуздун этин жеүү немесе чектелген буюмдарды жеүү немесе типтүү өзү билмей да жаңагы талгамсыздык менен арамасты тутунуу биздин эң алды менен жүрөгүбүздү кирлетет жүрөгүбүздү кир баса берет кир баса берет баса берет эң соңунда жүрөк жүрөк өлгөндөн кийин бул бир кадимги жүрөктүн бул алланын мекени болгон жүрөктүн касиети өзүнүн сыйпатынан айрылат да бул мусор салатын жашикке айланып калат го эң соңунда будан эмне туундайт дегенде жакшылыкка кубанбайтын жамандыкка кектенбейтин сезимсиз жаңагы роботтор калыпташат дейсиз калыпташаты мине осу уятсыздыкка апаратын бир жол. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде хабарда қонақта болған Алматы қаласы Байкен мешітінің наиб имамы Нұрболат Дүйсебаев және Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ақын Дәулетбек Байтұрсынұлы. Эфирімізді Абай атамыздың қара сөзімен аяқтасақ, біздің қазақтың өзінің мақалда бар: «Ұят кімде болса, иман сонда» деген. Расында да ілгердегі ізгілер иман жалаңаш, оның киімі тақвалық, ал әшекейі иман деген екен. Сол себептен, құрметті телекөрермендер, әрқайсымыз өзімізді, балашағымызды ұятты болуға тәрбиелесек, еліміздің болашағы жарқын болары сөзсіз. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.